Шымкенттік спортшылар ережесіз жекпе-жек бөлімінің жабылғанына наразы. Бірнеше жылдан бері шәкірт тәрбиелеп келе жатқан Улимжан Абдыкаримов енді жас шеберлер далада қалатын болды дейді. Сондықтан олар қалалық спорт басқармасы алдына жиналыпты. Мен жұмыс істеп жатқаным 12 жыл болды. Қазір біздердің отделенияларын жабатын болса, біз 12 жылдан бері істеген біз басқа спорттың жаттықтырушы бола алмаймыз. Тайквондо үйретіп, біз қазір боксер или еркін күрестен ондай жаттықтырушы болып кете алмаймыз. Сонша адам жұмыссыз қалып, сонша спортшылар залсыз қалып кетейін деп тұр. Жаттықтырушылардың сөзінше, биыл мектепке 10 миллион теңге бөлінген. Мамандар бұл қаржы бір жылды күлі бір айға жетпейтінін айтады. Сондықтан шәкірттерін жарысқа өз қаражатына апарып жүр екен. Ал сайыстан жүлдемен оралған спортшылар әлі күнге уәде етілген шәкіртақымыз қолымызға түспеді деп отыр. Нам некуда деваться. Мы, получается, остаемся просто на улице. Біз қайда баратымызды білмейміз. Далада қалайын деп тұрмыз. Бізге басқа спорт түріне ауысыңдар дейді. Бірақ жаңа спортқа ауысып ережесін үйренуге де уақыт керек қой. Тайквондомен айналысып жүргеніме 10 жыл болды. Әлем чемпионатынан 2-ші орын алдым. Стипендия береміз деген, қанша уақыт өтті. Не стипендия жоқ, не спорт шебері деген атақты бермеді. Ал жауапты өкілдер жоғарғы спорт шеберлігі мектебі басқа мекемеге көшетінін растады. Ал ескі ғимаратта бұқаралық спортты дамыту орталығын ашу көзделіп отыр. Азия ойындарына келгеннен кейін нақты тапсырма болған болатын. Жағы олимпиадалық спорт түрлерін, одан кейін олимпиадалық спорт түрлерінің ішіндегі басым спорт түрлеріне көп көңіл бөлу керек деген сондай ұсыныстар болған болатын. Әрине, сол бойынша біз қазір жұмыс істеп жатырмыз. Бірақ мынау ұқсас спорт түрлері бар емес па? Ұқсас спорт түрлерін біз біріктіріп, оны ары қарай бәрі жауып тастау бір мақсат емес, біріктіріп, сол олимпиадалық спорт түрлерімен ары қарай айналысса деген ниетпен жасалып жатқан нәрсе бұл. Еске салайық, 3-ші мегаполисте олимпиадалық емес спорт түрімен 2,5 мың бала шұғылданады, ал оларды 161 бапкер жаттықтырады. Басшылық ел намысын қорғап жүрген жастарды далаға қалдырмаймыз дейді. Десе де, мектеп секциялары бірнеше бағытқа бөлінуі мүмкін. Әселі Мәлік, Александр Крапивкин, Утрар телеарнасының жаңалықтар қызметі.